Хей, бәріңе сәлем, достар, мен сіздермен Сағардар. Артымдағы адамдарға артымдағы адамдарға мән бермей ақ қойыңдар, өйткені мен жедел шығарайын десем, иә, жедел шығарайын десем, жедел емес, басқа мод адамдар шықты. Мына мен сіздер селения бұл жедел шығаратын ғой, сіздер білетін шығарсыздар. Міне, мынау адам бар, әне бар, әне. Мен қалай шыққанын білмеймін, мен мод жазып алғам. Енді YouTube хаусымыз міне осылай болатын болды. Осылай болады енді. Өйткені мына менің күнім қайда, сол жерге ұқсап қалған да. Потом осылай болды. Міне мод, и мен видео түсіремін деп, ой, мына бүйтсе былай. Міне менің бөлмем. Міне компьютер бар, ноутбук, ой, монитор, ноутбук, ой, компьютер, мышка, пернетақта, не отыратын орындық, міне өзі жүреді. Мен осы жерде видео монтаж етемін. Осылай. Потом міне қыс келе жатқанда дала суық, мен әлі есік орнатқан жоқпын. Сосын осындай пеш ала салдым. Потом міне барабан и сурет саламын мына жерге бүйтіп. И міне төсек. Осындай модтар бар. Өзімнің есігімді осылай жасай салдым. Енді тағы бір кішірейтін мод болса, мына жерде кішірейтін мод болса, онда одан жасалар алып мына жаққа өзімнің бетімді салатын боламын. Міне осы жаққа. Енді міне қалған комнаталар, мынау басқа ағамдікі, анау басқа ағамдікі болады. Сосын мынау лестница. И потом міне тағы комната, тағы, ой, бір тағы комната. Мына жерде өшіріп тастайын. И мына жерде тағы бір комната бар, ол керек емес секілді, білмеймін. Мен өзімдікін үшінші этажға салдым. Ал лестницаны осылай істей салдым да. Ал мынау туалет. Ой, мына туалет. Міне ванна, міне туалет. Ей, туалет не ғой? Болды, міне. Осымен туалет, мынау зал. Ой, зал деп қой, кухня. Міне, мынау пеш, мынау не қатыратын не, мынау үйдегі тұратынды білетін шығарсыздар. Мынау қол жуатын, мынау құятын, мынау духовка и холодильник. Да, холодильник түгі жоқ. Ой. Түрі қатып керек деген. Бәрі. Міне отыратын жер, міне орындық. Міне торт. Тағы торт. И үстінде салқындатқыш. Я білмеймін. Енді мына жаққа келсек. Міне не ойбай. И пульт қайда? Соның астындағын алып Міне тастайсың. пульт бар, міне пульт. Пульт бар, міне. Хоп, хоп, хоп. Не болды, қойшы? Хоп, хоп, хоп. Не. И пульт, пульт, пульт жоғалып кете береді. Потом қалтамда болады. И не кухня. Енді бәрі нормально. Жительдермен болсақ. Ой. Так. Ойбай. Көзім. Не. Не житель и мод адам шығып кеткен. Әне. Өледі ол. Бірақ житель секілді. Не тағы. И осылай. Енді бүгін 2 видео түсіремін. Бүгін Майнкрафтта таныстыру болды. Гетто хаус нелер болды. Енді қаланы білетін шығарсыздар, қаланы таныстырған мен. И мен салған асфальт қайда, сол жоқ болды. Өйткені мен жаңадан мер жасағам. Міне жүр қаңғыбас. Деп. Енді мен бір күні үлкен паркур жасайтын боламын. Шексіз ба, білмеймін. Потом паркурдан мен Roblox ойнамаймын, тек қана паркурды соңына жеңгенше шейін ойнайтын боламын. 4-5 бөлім болсын бәрібір. Мен сала беретін боламын. Сіздермен болған Сардар. Лайк басып тіркеліп кетіңіздер арнаға. Сіздермен болған Сардар. Сау.